Қарабалық ауданындағы мәдениет үйі жаңа аспаптармен жабдықталды. 29 миллион теңгеге қос ішекті домбыра, гитаралар, жаңа костюмдер сатып алынды. Аудан жастары өте өнерлі. Олардың қалалық, облыстық байқауларда қанжығалары бос қайтқан емес. Сондықтан ауылдан шыққан таланттың өзін одан әрі дамытуына мүмкіндік жасап, жаңа есімдерге жол ашу басты мақсат. Унирле жастарды қолдау мақсатында ауданда біршама жұмыстар атқарылуда. Биылғы жылы материалдық техникалық база 36 миллионнан астам теңгеге қаржыландырылған. Жалпы аудан бойынша мәдениет ошақтарында 74 адам жұмыс істейді. Дәл осы өнерпаздар ауданның 95 жылдығын ауқымды етіп тойлауға атсалысқан. Одан бөлек тағы бір қуанышты жаңалық, мәдениет үйі жаңа аспаптармен толықты. 29 миллионнан астам теңгеге құрылғылар толықтай жаңартылған. Аспаптар жаңадан алынып келген аспаптардың барлығы да осы ансамбльге керек аспаптар, бұрынғы болған аспаптар да бар, сол болған аспаптарды жаңарттық. Енді соның ішінде ерекше бір айтатыны мынау электронды домбыра деп аталады. Домбыра қарап отса былай, сол кәдімгі домбыра енді бұл тоққа қосылып ерекше даусын үлкен залда өзінің мүмкіндігін көрсете алатын домбыра. Осындай домбырадан екеу алынды, және де баян аспаптар алынды, бас домбыра, шертер домбыралар алынды. Және де ұрмалы аспаптардан да әрі қарай алдық биыл. Ансамбль сондай керемет аспаптармен жаңартылды. Сәкен Бәсенгіров сыр елі, жыр елі Қызылордадан 2021 жылы қоныс аударған. Өнерге жақын азамат Қарабалық аудандық мәдениет үйіне жұмысқа орналасып, әжелер ансамблін ашқан. Құрамында бүгінде 8 зейнеткер өнер көрсетеді. Ал Сәкен өзі француз, итальян және ағылшын тілдерінде әндер шырқайды. Қазіргі таңда аудандық әжелер ансамблін құрдым. Және де орта буыннан құралған жайдарман дейтін ер азаматтардан құралған тобым бар. Сол топтармен жұмыс жасап жатырмын. Және де балдармен де жұмыс жасаймын. Дуэттермен де жұмыс жасаймын. Мәдениет үйінде құрылған ступени тобыда көпшіліктің көзайымына айналып үлгерген. Алты өнерпаздан құралған топ түрлі мерекелік іс-шаралардың көрігін қыздырып жүр. Осы кезге дейін қолда бар аспаптарымен өнер көрсетіп, жоқтан бар жасап жүрген өнерпаздар да биыл қуанышқа кенелді. Әрбір мүшесіне жаңа аспап пен алты бірдей жаңа костюм сыйға тартылған. После смотра при поддержке акима района. Аудан әкімінің қолдауымен бізде 42 айында жаңа құрылғылар сатып алынды. Өте қуаныштымыз. Бәрі жаңа әрі сапалы. Баршаға белгілі брендтерден. Соңғы үлгідегі синтезатор, электрогитара, Yamaha фирмасының екі гитарасы және акустикалық жүйе қолданысқа берілді. Енді осы аспаптармен тыңдармандарға сүйікті әндерін орындауға дайынбыз. Жаңа техникалар сапалы дүние шығаруға үлкен әсерін тигізеді. Бишілерде назардан тыс қалмаған. 12 миллион теңгеге 98 жаңа киім тігілген. Көпжақты акустикалық жүйе толық жиынтығы 14 миллион теңгеге сатып алынған. Бұл аспаптар арқылы болашақта аудандағы жас дарындар өздерінің таланттарын, шығармашылық әлеуетін көрсетіп, республикалық, халықаралық өнер сайыстарында топ жарып шығатынына сенім мол. Гүлім Қажымқызы, Диар Ахметшин, Қостанай, телеарнасы.